Армысыздар, ардақты ағайын, Қазспорт арнасының назарларыңызға волейболдан ұлттық лига көрсетілім жалғастырады. Ерлер командалар арасындағы бәсеке. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Телеканал Қазспорт. Прямой эфир. Продолжается матч первого тура 29-го чемпионата Республики Казахстан по волейболу. И на ваших экранах судьи сегодняшней встречи. Сани Берденов, главный судья. И ему, конечно же, по традиции будет помогать один из судей нашего чемпионата. А сегодня это Арман Халиев. Все готово к матчу между командами Тараз и Ушкун Кокшетау. Прекрасная просто возможность на ваших экранах. Стартовый состав Ушкун Кокшетау. Давайте с вами быстро я познакомлю. Евгений Скабин, номер 3. Ханат Габдулин, номер 4. Алмаз Исин, капитан команды, номер 7. Евгений Гурьянов, номер 10. Роман Шилов, номер 13. И Аскар Серик по 23 номерам. Алиман Сулейменов. Алиман Сулейменов, бывший игрок нашей сборной, сборной Казахстана, игрок Павлодара, Атырау, где он только не играл. Сегодня уже поменявший роль в волейболе, стал он главным тренером. И вот Ушкун Кокшетау из Акмолинской области, из города Кокшетау, сегодня тут тренирует. Состав Тараза тоже на ваших экранах. Стартовая шестерка. Понятное дело, либеро Эрикжан Букен под первым номером. Рустам Гелязудинов, номер 4. Он доигровщик. Ханубек Онлбек, номер 7. Диагональный. Ещенко Денис, номер 8. Центральный блокирующий. 15. Темир Мусаула, доигровщик. Нурлыбек Нурмухамбетов, связующий команды под номером 21. И Уркумбаев Галымжан, 93 номер, центровой блокирующий. Вот он на ваших экранах, связующий Нурмухамбетов Нурлыбек. Ну а Игорь Никольченко, главный тренер, тренирует он коллектив из Жамбылской области. Все готово? Все готово у нас на подаче Нурлыбек Нурмухамбетов. Очень молодой связующий, 2000 года. Даже не кандидат в мастера спорта, да, у него первый разряд, звание именно спортивное по волейболу. И вот у нас игра начинается. Атака задней линии, хорошо принимают волейболисты Тараза. И Нурлыбек Ханубекулы атаковал. Очень такой затяжной розыгрыш. Вновь Ханубекулы Нурлыбек. Здесь прием хорошо работает у Ушкун Кокшетау. И ответная атака по диагонали, сохраняет мяч. Атака первым темпом, и блестящий Аскар Серик зарабатывает первое очко в нашем поединке. И Ушкун Кокшетау берет таки очко. Была возможность, конечно, в доигровке у Тараза взять брейковое очко, но, к сожалению, двумя шансами Онлбек Ханубекулы, легионер из Республики Киргизстан, наряду с Темиром Мусаула, они являются единственными легионерами. Но в составе Ушкуна Кокшетау у нас есть игрок из России, это Юрий Семенов, ну и блокирующий из Киргизстана Роман Шилов, как раз он и играет сегодня под 13 номером. 2-0. Әдемі ақы допты ойынға қоса білді. Және қазір сол қапталдан Алмаз Исиннің ұрған доп екен. Бағана да айтпақшы, шабулды Алмаз Исин аяқтаған. 10-8 қайта Ушкун командасы екі доп басымдығымен алға шықты. Бұл жерде блокқа 2-1-де қарсыластың мойыншысы Денис Ещенко мен Нұрлыбек Нұрмаханов шыққанмен Алмаз Исиннің соққысы өте мықты болды. Бірінші қарқынмен шабуыл доп ойында тор алдындағы талас. Ұшқындықтар көтерді. Алмаз Исиннің тағы да соққысы және тағы да блок аут. 11-8. Алмаз Исин өзеншісіне 3-ші пайын жазды. Очень велика цена ошибки. Сейчас посмотрим на атаку Тараза. Атака вторым темпом. И здесь Гелязудинова закрывают. Неужели все, а? В первой Роман партии. Шилов емес, Асқар Серік қойған екен әдемі блокты. 24-22 сетбол қадырмен көрермендер. Асқар Серік екінші блогын қойып отыр. Бірінші партия барысындағы. Рустам Гелязудинов бұл жерде соққы жасаған еді. Алмаз Исин допты ойынға қосты. Либераның өзі көтерді. Рустамның екінші мүмкіндігі және блок аут. 23-24. Денис Ещенко қазір допты ойынға қосу керек. Сетбол бар Ушкунда. Жоқ, тағы да Евгений Гурьянов екен бұл шабуылды аяқтаған. 25-23 қадірмен көрермендер. Бірінші партия аяқталды.
25 минутқа созылған екен, өте тартысты болды. Екі команда да иық тірестіріп қатар келе жатқанын көрдіңіздер. Бірақ түбінде Рустам Гилязудиновтың бір қателігі, Асқар Серік қойған әдемі блок жеңісті ұшқын командасына алып берді. Таразды қиын матч тосып тұр. Маңғыстау командасына қарсы Игорь Никольченко шәкірттері матч ойнайтын болады. Тарас. Первая партия завершилась победой команды Наримана Сулейменова. И вторую партию они также начинают уверенно. Здесь ошибка продолжается. Благо 15-й номер Тимур Мусаул простил своих оппонентов. И здесь, смотрите, очень интересный такой удобный и неудобный для Тараса отскок. 4-10. Башкатов. Башкатов погана ойынға шыққан. Вот так вот разнообразно, смотри, играют Ушкун Кокшетау, где-то с третьей зоны атакуют, где-то пайпом атакуют, где-то с четвертой, со второй зоны. Анас Жумаділов бағана ойынға қосылған, жаңа соққы жасаған. Шабул жоқ. Тимур Мусаулы ақырын асырды. Акмалы Қахаров торақында қаласа жеңілді. Бірінші қарқынмен Ещенко аяқтады-ау деймін. Бұл шабулды. Денис Кабин это ошибся. Просто Кахаров делает скидку. Ничего страшного. 17-24. Второй раз команда из Ушкунков считал. Закрыть партию. Делают это со второго раза. 25-17. Вторая партия тоже завершена. И в пользу Ушкунков считал. Да тогда остановись, если он высоко посмотрит. Или ты быстрее посмотришь. Что-то сделайте вдвоем вместе. Одинаковое. Ушкун командасында да негізгі ойыншылар алаңда. Нұрлыбек Нұрмахамбетов қазір допты ойынға қосуға дайындалуда. Таразда осы бірінші айналымда екі ғана ойын қалды. Павлодар және Алтай командалары. Енді Павлодардан ұпай алатын шығар. Нұрлыбек Нұрмахамбетов сәтсіз допты ойынға қосып отыр. 1-0 Ушқынның пайдасына. Ал Ушқынның да екі ойыны бар. Маңғыстаумен және Павлодар командалары. Таразды айтпақшым. Таразда Маңғыстау мен Алтай бар. Әдемі блок. Қалмаз Есен матчта бірінші мәрте блок қойды. 2-0. Омбірде 4. Бағана Амалбек Қаныбекұлы допты ойынға дұрыс қоспаса, қазір Рустам Гилязудинов. Иә, ол да дұрыс қоспаса. Да. Ал Евгений Скабин қазір назарларыңызда. Опытный игрок 88-го года. Доигровщик. Позиция доигровщика играет. Скабин. Атака первым темпом. Скабин должен достать. Он это делает. Будет Исина атака. Да, здесь Букин спасает мяч. Амалбек соққысы. Блок-аут. Блок-аут. Ну, блок работает. Блок работает. 23-19. Асқар Серік. Ақырған асырған допы есіл ойыншыларында. Әдемі соққы Гурьянов па. Евгений 13 ұпайын алды. 24-19 матч бол. Жаңа екі допқа дейін Тараз командасы ұпай қысқартқаннан кейін Нариман Сулейменов өзінің екі негізгі ойыншысын алаңға шығарды. Гилязудинов тағы да аут. Және 19-25 қадырмен көрермендер бұл матч аяқталды. Үш партияның қорытындысы бойынша Ушқын Көкшетау командасы жеңіске жетті. Ушқын енді турнир кестеде 4 ұпайға ие болып отыр. 7-ші сатыда қала береді. Ал Тараздың еншісінде 7 ұпай, 6-ші орында қала береді. Біздің трансляциямыз да өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар, ардақтағай.